Бірінші сұраныстағы азық-түлік бағасын тұрақтандыру, азаматтарды баспанамен қамту, тұрғындарды көптеп спорттық шараларға тарту. Осы сұрақтар облыстық әкімдіктің отырысында талқыланды. Аймақ басшысы жауапты ведомство басшыларына сауда-саттық, құрылыс, спорт саласындағы кемшіліктерді түзетіп, жағдайдың бәрін бақылауда ұстауды тапсырды. Білім саласында кадрлық ауыс тиіс. Өңірдегі білім басқармасына жаңа басшы келді. Бұл қызметті осыған дейін қалалық бөлімді басқарған Гүлмира Кәрімова атқармақ. Ал Шолпан Каринова білім және ғылым министрлігінің мектепке дейінгі және орта білім департаментінің директоры болып тағайындалды. Лауазымы жоғарылаған нәзік жандыларға аймақ басшысы сәттілік тіледі. Кейін күн тәртібінде тұрған негізгі сұрақтарды талқылауға көшті. Биыл Ақбидай облыстық жазғы спорт мерекесі Мамлютка қаласында өтеді. Кешенді спартакиадаға даярлық барысын бейінді ведомствоның басшысы баяндады. Период с 12 по 15 июля 2017 года. Ақбидай облыстық ойындары шілде айының 12 мен 15 аралығында өтеді. Спорттық шараға 1500 солтүстік қазақстандық тартылады. Биыл Мамлютка қаласының орталық стадионын жөндеу үшін облыстық қазынадан 20 миллион теңге бөлінді. 700 адамға арналып трибуна, баскетбол, футбол алаңдары салынды. Ақбидай облыстық мерекесі аясында спорттың 16 түрі бойынша жарыстар өтеді. Руслан Есеналиннің айтуынша, жекелеген аудандар ауыр атлетика, әйелдер баскетболы, бокс, кір көтеру сайыстарына спортшыларын әкелмейді. Себебі аудан әкімдері спортшылардың жол шығындарына бюджеттен ақша бөлмейді. Полноценные соревнования должны проводиться. Аудандар Ақбидай мерекесінің бағдарламасына енгізілген барлық спорт түрлерін дамыту керек. Егер сіздер әйелдер баскетболы сайысына қатыспасаңыздар, демек осы спорт түрі ауданда ақсап тұр. Жыл сайын спортты көтеріп жатырмыз деп әдемі баяндама жасайсыздар. Ал іс жүзіне келгенде бәрі керісінше. Ақбидайға баратын спортшылардың жол шығындарын аудан бюджетіне енгізу керек. Бұдан былай осы сұрақ ескерусіз қалмасын. Ақбидай спорт мерекесін өткізуде қауіпсіздік шараларына ерекше мән берген жөн. Құмар Ақсақалов, төтенше жағдайлар департаменті, ішкі істер департаменті және денсаулық сақтау басқармасына барлық жағдайды ерекше назарда ұстауды ескертті. Мамлют ауданының әкімі Ерболат Бекшенов қонақтар мен спортшыларды қабылдауға толық дайын емеспіз деді. Айтуынша, мектептерде жарысқа қатысушыларды жатқызатын кереуеттер жоқ. Құмар Ақсақалов бұл мәселелерді уақытылы шешуді тапсырды. Жарыс ешбір олқылықсыз жақсы деңгейде өтуі керек деді. Спорт тақырыбы қаузалған соң әңгіме ауаны құрылыс саласына ойыстырды. Биыл облысымызда 200 мың шаршы метр тұрғын үй тұрғызылады. Мемлекет қаражаты есебінен 1600 пәтер қолданысқа тапсырылмақ. 4 көпқабатты баспана немесе 348 пәтер 3-ші 90-ның соңында халық игілігіне тапсырылады. Үйлер Береке шағын ауданы мен Жайыл Қизатов көшесінің бойында тұрғызылды. Құрылыс нысандарына қазір сыртқы инженерлік желілер тартылып, аумағы абаттандырылуда. Нұрлы жер бағдарламасының іске асырылуы аймақ басшысының жіті бақылауында. Құмар Ақсақалов қала әкімдігінің жұмысына мін тақты. Как будто бы специально сделано похитрее, чтобы никто не мог қала әкімдігінің сайтындағы тұрғын үймен қамтуға қатысты бөлімдерді жаңғыртуды тапсырдым. Тапсырмамды шала шарпы орындай салыпсыздар. Баспана кезегінде тұрған үймен қамтылған азаматтардың тізімі жоқ. Құрылыс жұмыстары баяу жүріп жатыр. Бәйтерек девелопмент компаниясының тұрғын үйлері бекітілген кестеден қалып қойған. Оны ешбіріңіз қадағалап жатқан жоқсыздар. Кейбір тұрғындар салынған үйдің сапасына шағымданып жатыр. Техникалық және авторлық қадағалау сарапшылары қайда қарап жүр? Құжаттарға көз жұма қол қоя салғандарды жазалау керек. Бақылау болмаған соң бәрі бетімен кеткен. Құрылыс жұмыстарының сапасына шаһар басшысының орынбасары Евгений Глотов жауапты болған. Құмар Ақсақалов оның жұмысына да сын айтты. Үшінші сұрақ әлеуметтік маңызы бар азық-түлік бағасын тұрақтандыруға қатысты болды. Биыл саудагерлер қала әкімдігімен үстеме бағаны 10% жоғарылатпау жөнінде уағдаласыпты. Алайда келісімшартты бұзған. Цум сауда үйінің қожайыны картоптың бағасын 30% орам жапырақтыкін 12% көтеріп жіберген. Менің ойымша қала әкімдігі сауда үйлері мен базарларда қажетті деңгейде мониторинг жүргізіп тұрмайды. Қала әкімдігінің мамандары сауда нүктелерінде мониторингті өткізіп тұрады. Егер осындай факты тіркелсе, біз онда азық-түлік бағаларын күніне 2 рет тексеретін боламыз. Өңір жетекшісі облыста талапқа сай келетін көкөніс қоймаларын заманауи қондырғылармен жарақтап, қойма қожайындарына жағдай жасап беру керек деді. Қалада мамандандырылған қойма болса, көкөніс бағасы шарықтамайды. Сіздер қойма қожайындарын жинаңыздар. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында қаражат тартып, қоймаларды көкөністермен толтыру керек. Тосапты дайындайтын кезең жақындап қалды. Осы орайда Құмар Ақсақалов өңір тұрғындарына жеткілікті болатын қант қорын әзірлеуді тапсырды. Биыл қанттың келесі 240 теңге болып белгіленіпті. Берік Қасен, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна.